Біз майданда болдық, бел ортадан қан кештік. Тылда жүріп көз жасымызды көлеттік. Күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік намыс алдында, ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Сөйтіп оны абыроймен ақтадық. Бұл жеңіс бізге арзанға түскен жоқ. Ел дегенде еңіреген еліміздің қан майданда құрбан болғандар аз емес. Қол аяғын беріп мүгедек болып қайтқан ерлеріміз де аз емес. Бұл отан, туған елім, туған жерім, Ұлы Отан соғысының жалынына шарпылған біздің елде бірде-бір семья жоқ. Соғыс қайғысы, соғыс мұңы әр қайсымыздың басымыздан өтті. Солдаттың сағынышы, ата-ананың қайғысы, жардың мұңы, жетім жесірдің көз жасы әр қайсымыздың басымыздан өтті. Мен өзім 40 жыл қырғында тірі қалған жандардың бірімін. Сол сұрапыл қырғын соғыста еліміздің талай саңлақ батырларын, ақылды ерлерінің қаза тапқанын мен өз көзіммен қан майдан көрдім. Менен артық, менен батыр, менен ақылды жігіттердің өліп кеткенін көзіммен көрген. Олар Ұлы Отанымыздың тәуелсіздік үшін жан тәнін аямастан соғысты. Тәуелсіздік үшін жан тәсілім етті. Олардың имандары жолдас болсын. Кеңес одағының батыры, әскери қолбасшы, жазушы, ақын, суретші, стратег және тактик, екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері Бауыржан Момышұлы. 1910 жылы 24 желтоқсанда Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келеді. Көзінің тірісінде-ақ аты аңызға айналған Бауыржан Момышұлын төрткүл дүние түгел таныды. Оның қаһармандық қайсар тұлғасы және адамзат баласында сирек кездесетін озық ақыл ойы, қарағайға қарсы біткен бұтақтай қайсар мінезі естіген жұртты тегіс тәнті етті. Найзадан қол босаса қалам алдым. Толғанып, оқиғаны көп ойландым. Тырмысып, әл келгенше көргенімді жалтақтамай, именбей ашық жаздым. Отырсам, көп ойланып, күнім жақын. Әр адам біле бермейді сөздің парқын. Ұрпаққа арнап істеген адал еңбек, ақ ниетпен ұсындым саған халқым. Жазушы болмаған соң менің затым, көркімді жұмар емес жазған хатым. Салмақтайтын саналы ер табылса, атаусыз неге қалсын менің атым. Бауыржан Момышұлы
мақты жауынгер. Батыр болып қана қоймай, өзінің отты өлеңдерімен қатар мынандай қанатты нақыл сөздерді ұрпағына аманат қылып қалдырған. Жауынгерлік тәрбие әскери киімде емес, жүректе жатыр. Елді ел үшін, жігітті жұрт үшін мақтар. Тәртіпке бағынған қыз болмайды. Қайрат етер мезгілде жүк көтерген нардай бол. Ақыл айтар мезгілде мың жасаған шалдай бол. Адал болмай азамат күндемек. Ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті. Елім деген, жерім деген, жауына еш берілмеген, артына жаңылмайтын із қалдырған, өшпестей сөз қалдырған, елдің мәңгі есінен, тарихтың бетінен кетпейтін қазақтың хас батыры ол Бауыржан Момышұлы. Келешек ұлы ғасырлар бау кеңе қарар таңырқа. Келешек ұлы ғасырлар бау кеңе қарар таңырқа. Жықпастан туын елдікін жеткізіп келер таңдырға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Ақиқат естен танары жүрегі жаудың шайлыққан. Қадалса отты жанары ажалда одан қаймыққан. Қадалса отты жанары ажалда одан қаймыққан. Жықпастан туын елдікін жеткізіп келер таңдарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Бесігі бауыржан болып соғыста жарқ етті қазақ есімі. Бауыржан болып соғыста жарқ етті қазақ есімі. Жықпастан туын елдіктің жеткізіп келер таңдарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Жықпастан туын елдіктің жеткізіп келер таңдарға. Тапсырды өрлік ерлікті болашақ бауыр жандарға. Тапсырды өрлік
ерліктің. Болашақ бауыр жандарға,